Итак, формула боя такая же. Ринг-анонсер представил нам вторую пару бойцов. Это Жанболат Курмашев и Думан Барс Нуртлеев. Бойцы начинают традиционно с разведки. Жанболат занимает центр ринга. Пытается прижать своего соперника канатом, но следуют ответные действия от соперника. Присматриваются бойцы, перемещаются все время в ринге. Была попытка. Есть тэкдаун. Думан пытается занять удобную для него позицию. Пытается контролировать своего соперника. Буквально не выпускает из рук. Есть попытка удушающего. Зажат канатом соперник Жанболат Алаов. Постоянно меняются позиции, стремительно развивают события в ринге. Снова прижат канатом Жанболат. Вот рефери сигнализирует о том, что по затылку не били друг друга бойцы. Будет ли попытка не удалось. Ногу на болевой забирает Жанболат Курмашев. Все. Бой окончен. Я кадрми турмидер был кездесуде. Мездельнен бұрын аяқталды. Және бұл жерде Думан Нұртілеуф аяғынан ауыр жарақат алып қалған секілді. Ауыр тұт тәсіліне жасаған болатын. Және бұл жерде соңына дейін жатты. Неге екендігін белгісіз. Сөзден сауғына алаңдау керек қой бұл жігіт. Нәтижесінде кәдімгідей тәжірибесі бар Жанболат Құрмашев өзінің тәсілімен жеңіске жетіп отыр. Ал Думан Нұртілеуфті қазір өз аяғымен рингті тастап кете алмайды деген, меніңше аяғы сынып кетуі де мүмкін. Ондай болмасын деп тілейік. Аяғын қоямайды. Иә, жауынгерлік рух бар, намыс бар, бірақ денсаулық бірінші ретте болуы керек. Қазір дәрігерлердің көмегі қажет болады. Өйткені аяқта тұрып кете алмауда қызылордалық жігіт өте жақсы бастаған болатын негізі. Бірақ бұл жерде айтып отырмыз, тәжірибе барлығы бәрібір өзінікін жасайды. Жанболат Құрмашевтың аяққа ауырту тәсілі оны жеңімпаз деп тапты. Және біз ары қарай у нас есть победитель. После двух минут 30 секунд. Первый раунд. Досрочную победу. Болевым приемом на ногу. Одержал Жанболат Алау Курмашев. Курмашев, ты где? Ал, бізді үшінші жұпта өте мықты жігіттердің кездесуі күтетін болады.